Çerkeskiden söyleşebiz. Kün aşkı olsun bağalı cemaat. Radyo berigimizni başlaymız. Кайсы бир заманларда да кара чайны мал карылында оңлу поэтлери жашаган жерлерине, дэу тауларына сукланганлай сүймекликлерин билдирген лекеледили. Ал адамнын бири болгон жандетли болсун кулиланы кайсын. Кайсынны тууган эли огары чегим, таула, каяла ичинде көп өмүрлөгү шагат боло келеди. Анда малчыла, уучула, хуначыла, жырчыла жашагандылар. Чегим тарына кире барганлай каяла, нарт батырла кебик төгөрөгөндөн аладыла. Кесдери кибик мийик сагашла туудурадыла. Жашауну була өлүмнү, адамлык була кудуретни үсүндөн оюм эттиредили. Ненче төлөнү ашыргандыла ала, ненче кубанычка шагат болгандыла. Өктем сүйүлген таула кимни да бойсундура билгендиле. Таула эсриклени огай эстилени сүйгендиле. Кой күткелдени, хунак алаганланы, бешик тебреткелдени, кыржын эткелдени. Таудан таш төңгөретип ызымдан күлгелден огай, хар ташы, хар тереги, хар шауданы үчүн жанларын аямазлык жигитлени сүйгендили ала. Кайсын да тауларыбызны бек сүйген аллай жашладан бири эди. Кайсын таула ичинде төгөрөгүнөн каяла алып алай өскөндү. Тау эди аны бешиги, жыры да. Устазлары да ала болгандыла. Сабилей атасынан өксүз калып, ана жылуун болмаса ата сөзүн эчтмегенди. Таулага караганды сабырлыкка, төзүмлүккө, кишиликке да аладан үрөнгенди. Хар затны багасы болгону кеби, адам кайсы иннетине, муратына да аны кесине тынчылык бага бере жетеди. Ол не кадар мийик болсо, аллай бир кыйынды аңга жол. Жаш поэт излемейди тынч жолну, ауыр жүктү көлтүрүп муратына ала жетерге издейди. Тауланы үсүннен назмулары алага тынчлы болурларын сүйеди. Тауланы үсүннен каяла кибик назмула эте сүйеме жашарга. Бу сөзле огурсуз уруш жылдарда айтылгандыла. Хар атламнан өлүм саклаган күлдөдө да таула ба поэзия жол нөгөрлери болгандыла. Ала азатлыкка чакыргандыла. Муратына керкилей каларга күч каруу бергендиле. Тау таулу деген сөзле айырылмазлык кан була жан болгонлардын үсүндөн айтканды. Кушка ариулук нет, батырлык керек. Алтын огай, таула керек таулага. Кадар таула балаларын таулуланы не заманда да сынар керектесин коймагандыла. Саби ата анадан болушлук излеген керек таулула тауларынан болушлук тапкандыла. Ала өктем сүйелип мийиктен карап коймай, этеклерин түмүндө терен дорбуларында да көп түрлүү палактан саклагандыла. Ненче кере жаралы болган болурла таула сабилерин коруулай. Жашауну катылыгы, жерни такырлыгы, эллени курутуган ауруула урушла да жашаудан түңүлтмеген деле таулуланы. Аллай каруунува алага таулары бергендиле. Миңги таунува таулу халк атасы кибик көргөндү. Андан айтылады көчкүнчү жылларда этилген жырланы биринде миңги таудан айырып койдуң ол эди бизни атабыз деп. Сталинге де жоролонганды бу сөзлү. Поэт Кыргызстанда жазган назмуларында Кавказ, Чегем, Таула деген сөздү айтылмасала да көбүсүнүн макамы баш маганасы болгандыла. Конакбайыны суу, көгү, тауда, Чегемини сууна, көгүнө, тауна тансыгын айттыргандыла. Кыргызстанда да бүгөчө кар жабады, мен аңга карай, Чегемде кар жауган тауларым сизни көрөмө бир токтомай. Поэт көп назмусунда жазганыча суук желден, бороондон соң жылы күн таякларын жерге ийе, жылытырына ыйнанганды. Күйсүз жылда таосулуп, жаңгызлай мудах болуп калган тауларын көрүрүнө ыйнанганды. 11 жылдан соң тауларын көргөнүн үстүнөн кайсын булай жазады. Поезд Нальчикке жуулаша башлады. Кавказны мийик өктем тауларын көрдүм деп. Кавказына чегемине тауларына кайткандан соң алага аталып каллай кубанычлы өктем назмула туудула. Алада жаңгыз да кубанч бар десек терс болдукпуз. Поэтни бир энчилиги ол бир заманда унутмайды бушул күлдөнү. Тауларын жаңгыз түшүндө көрүп жылаганын. Аны себепли кубанч бушу жарык караңгы күн кече дегенче бир-бирден узак аңгылаулак уру да назмуларында түбейдиле. Алай жүрөккө сыйынмай төгүлген кубанчын да бир заманда жашырмайды.
Кавказ деген назбусунда ол шартыла бек ачык көрінеділі. Азатлықны белгісі Кавказ. Не заманда да Кавказ азатлықны белгісі бола келгенді. Азатлықны аты кебек Кавказым дейді поэт. Аны азатлығына қатылығында қаяла кебек бек адамларыны ненчасы жойылды. Ненча қуаншылы той етілді. Ермоловны күйсіз қылычында көрдік. Пушкинге Лермонтовға қиын күрлерінде қонақбайлық та еттің. Лермонтов ақыр тақиқасында да Кавказны өхтем тауларын көріп өлді. Хоу, Лермонтов Кавказда жойылғанды алая терслік Кавказда түрілді. Адамлаға от бергенсе деп, Зевс Прометейні бұғау салып темір күйлеп Кавказ таулаға дейіп кенді. Зевсні күйсізлігіне да Кавказ тауларын терсліклері жоқты. Қара құш күн сайын ұчып келіп Прометейні бауырынан ашағанды, қанын ішкенді. Алай болғалыққа ол қара күшке бой бермейді. Ол жігітні сұфаты, күчі Кавказны Прометейлеріне да күш қару бергенді. Ала аны жігітлігін қатлағандыла. Кертіді, жашау Кавказда бір заманда да тынш, қар қайдача, жырда жырланғанды, қанда төгілгенді. Мында адамны азатлығына намысына қатылығында андан башқа жол болмағанды. Таула кесләре кибек бек кишиле өстүрүп, аланы күлсүзле коркакла этмегендиле. Ала жауларына каяла кибек түбегендиле. Кан төгүлгенде таула мудах болгондула. Миңи тау десеңе, ак карлы, чал сакаллы тау Кавказ уллу кең көрүнөдү. Миңи тауга кесиңи бир багалы ахлуңду, акылман картыңды, аны себепли жуукту, жылыды бузларына да карамай. Ол ақыл поэтіні Кавказ бұла Мінгі Тау деген назмыларында ашық келеді. Кавказ аны ұлы жұртуды, Мінгі Тауа туған өскен жұрту атасыны жері. Чегемден Мінгі Таудан сонра да Айбат Кавказ поэтіні екінші ұлы жұрту болғанына ол насыптан, уанштан толады, жүреги жашау бай боладыла. Сен тау түлсе, халқны бұрынғыл ұмыруса, чыммақ тау болып қалған, таулы намаз етті саңға бұрылып, ешігін саңға бұрып, үйін салғанды. Бұ түзгілдеді халқымызны бұрын замаллада түрі-түрлі тирелеге, тереклеге ташлаға табынып, ыспас сүймеклік баш ұру алаға табыну, бой салу мақам ештіледі. Заман бұла дин дүрлене келеділе. Мінгі тауа тұрады халқының намысы чынлай ақ, өлімсіз болып. Поэтіні шығармашылық жолында біз кесек кетсек та таула өлімсіз дүле, өмірлік дүле деген тема алынның ақырына дәрі барады. Аллай бір заманда да поэзияда біз не бұла бірге кетерікті демегенді. Таулала поэзияны тең етеді. Поэзия деген назмысында поэт аңға қаны бұла, жаны бұла да берілгенін керек болғанда тауларын қорулағанша аны сақлай қолына сауыт алып шыққанын айтады. Аны үшін мейіклеге жетіп жерге түшкенін да жашырмайды. Бүкілдеде Құлиұлы Қайсынға 95 жыл болуы еді. Аны сүйін көрі Қарачай Черкесияны халық поэті Хубилан Назыр бұлай тізгілде жазғанды. Қарачай бұла малқарыны заки жашы, адамлықны таулықны да башы. Алан туса атайла аны атын, көп поэтлі әніклейділі хатын. Таулы ба сөйлешсе ол кече күн, жүрегінде чағы еді алтын гүл. Аллаядан бір туады мин жылда, аты жашай жүрекледі халық жырда. 30 жылыны тұрған ек біз түбешіп, қуаншыны да бұшуыны да үлешіп. Есімде де хар жолуғу, хар ұшақ, көзімде де ол менге керген құчақ. Сақлана ет терен есімде кәзім, жүрегін аулы ет әңі сезім. Жүрегін дәулі ет аңға сезім. Сынаған ет қазаватны ол жонын, көп оңсызға ұзаты ет қолын. Қаны бара жатқанды аулақта, Кавказыннан чегемінден ұзақта. Чеккен еді ол сүргінні тұзағын, халқын жақлап кері еді құшағын. Тау төппіден ақ жұғы тұр қараса, кекелі бұла сақалын жел тараса, қара еді көкте құш қанатлаға, жүзіп барған сейірлік бұлтлаға. Көп жаза ет поэт тау төппеледі, түбеген чан артыла бұла ерттеледі. Жаза еді құш қанатлы назмола, көп түрлі ет анда жарық фахмола. Бетховенні шаппенні да сүйе ет, Прометейге Лоркаға да күйе ет. Абулкерім эміна жырлағалай, төге еді көз қаш тыңлағалай. Жыр еті ет чегемді қар жауғанға, шүкір етіп түбе еді хартанға. Тышыры учурайны сүйе еді бек, аңға жырласа тепсі ет заман чек. Туса да поэт китче куш уяда, аты белгиледи саулай дүнияда. Ол ұшарса күн түйе ет жарық, болмайық алғанша факыра жазық.
Кайсын десек мийик көрүнөрле таула, жок болуп калганча душманла жаула. Осият эткенди тилни сакларга, жашоону жолунда түзлүктү жакларга. Аныча жокту туварыкта болмас, кайсын була мактанады бүтөө Кавказ. Кетти да жашайды ол жүрекледе, мийик таула була таңыл түзледе. Аны кылыч кесмес, тиймес аңга ок, кайсын чапа етке өлүм коркуу жок. Радио берүүбүздү бардырабыз. Карачай жашаган жерлерде бурун ата-бабаларыбыздан калган тарых маганалы эскертмеле көптүлү. Артыксыз да бек калаланы чертип айтсак, аланы каумы сакланмасала да бүгүнге дейин милletibizde алабла байламлы таурук халда хапарла көп жүрүйдүлө. Аланы бири Акбилекни каласыны үсүндөн хапарыны кыскасын айтайык. Уллайган адамлар аны биледили. Жаш төлүн арасында аны бла шагырый болгалган саны алай көп болмас. Хурдук башында тау жетине түз төппесинде чим маккала жылтыраганды. Каяланы төгерегинде тау жетиле куршалып, күн таякла аралары була суу шоркалача сыптырылып өткендили.
tübü ve tüpsüz jar. Ol kalada bir seyir biçe yaşağandı. Bir tatuğunu sügen egeçi obur akbilek boğandı ol. Anı sanları karanlı keçini kün çacarı tandıla. Künlü közün kamatırça, allay seyir jıltırağandıla biçeni çim maksalları. Kalanı terezesinden kolun tışına uzatsa, ullu kam tüz jarıp, koban başlangan jer kündüzce jarık bolup kalgandı. Koban suunu birinci tamçıları da çık tamçılaça cim cim jıltırap birbirlerin bay eti sarka kelip şorkulday alaydan töben sarkıp ketedili. Ullu kamlı arı canı bulak kalanı arasında akbilek sokkan çepkenlikten yol tartılıp bolgandı. Kiyik günlü kök mamuğundan soğulgan çepkenlikten. Ayüçü akbilekni eri bir zalim zat bulgandı. Ol keçeli blakallanı patçaklanı, huremlerin tonap ızına kayıtsa, akbilek terezeden on uzatıp, ullu kam tüzünü caratıp, köpürden eri kıynalmay ötüp durgandı. Bir yolda ayüçü nasıpsız kişi nakırda etip, endi huremleni tonarıp tülme, altın kümüş salırca tabalmay biz kalada. Kacar patçaklı bir seyir kızı barda deydili. Anı alıp keleyim, seni kolunda mutkuz bola başlağandı dep ketkendi oynay küle yoluna. Allay açulangandı akbilek, talay künnü ökünüp turup, ayüçünü kaytıp kelgen anı, kadırını kümüş kongura uçuğundan bilip, uyangandı akbilek, erlay kimni alıp keleyse de bir köreyim dep, bilegin terezeden tışına uzatıp duv candırgandı ullu kamnı. İzlegenin kör almağanda esleyalap olmaz mı asırı karanlıdı dep terezeni kengine açıp öşünün de çıkargandı dışına. Kadırını közleri kamap başı tögerek aylangandı. Bara barap köpürünü arasında abınıp getip miyikten ullu kamlı ullu tolkullarına düşkendi. Ol gün ayüçünü artmaklarında altılları suda erip çabaklanı üstlerine çapkandı. Andan beri kobanlı çabağına altın çabak deydili. Hurzuk başında ak kalagada ak bilekni kalası. Bu tavruhnu Jögütey ayağında yaşayan Bayramuklanı Barisni kızı Aminat'tan Semel Nanasottanı kızı Aminat yazıp algandı. Kahansa bir seyirlik cansa süygen gözlerinin de kuvvetli ayak çöp sındırmay çürüne abınmay süymekli getken tak kanatlı arıvış sana gün çacar sana meni cüreğimde uçunu Almasan gözmeme sen olay yarusa çürekke asulsa dünya carık seni gözümde ayrılırsan sana gün çacarık sana beni cüreğinde uçunu Düşlerim.
Aňa tüňe talmay süzeme. Sağışla da çüzüp koyalım ayma yüzü. Aşkı murat kelet görme. Радио тыңлаучу жолдошлар, биз муну була бүгүнкү радио берүүбүздү бошайбыз. Аны бардырган Жан Көзданы Токтар, звука режиссер Кобалланы Ансар. Эсен калабыз.